Срочно кету керек. Кетпеші. Мен сенсіз өмір сүре алмаймын, жаным. Не істеймін мен сенсіз, айтшы. Мен сені жақсы көремін, жаным. Мә, жан. Бірақ маған срочно кету керек. Ту, жан, кетпеші. Тағы да біраз қыдырып жүре тұрайық, сосын мен сені өзім шығарып салам. Жан, бірақ мен барам да келемін. Ту, сен мені түсініп тұрған жоқсың. Мен сенсіз бір минут емес, бір секунд та өмір сүре. Жан, айттым, барам да келем деп. Зацепила меня, ослепила меня, до порога довела. Кетті. Ана Сәкен аға, барған ба? Ой, қайдағы Сәкен? Елдостардың баласы емес пе, Елдостардың? Соны ана Елдос екеуі келмеген ғой? Жоқ, ой, олар Қаратөбеде. Мынау басқа өзі келіп отыр ғой, өзі келіп, өзі келіп отыр. Өзі келген ба? Не болды сөйтіп сөйлеп, ішіп алғансың ба сен? Жоқ. Е, братан, қалайсың? Қыз тауып алғансың ба немене? Иә, бір қызды ұнатып қалдым. Сол қыз үшін до конца барам. Е, әдемі шығар, е? Әдемі, жүр, таныстырайын ба? Әп әдемі қыз, нормально. Блин, подруга, бір бала қырындап жүр да, бірақ маған ұнамайды, қалай айтып айтсам болады. Өзіңді жынды қыздар ұқсапсыз да, и өзі-ақ сенен қашып кетеді, сразу сөйтемін онда. Вообще. Привет, қыздар, қалайсыңдар? Привет. Таныс қой, Айка. Енді біртүрлі ғой мына қыз не? Біртүрлі. Осындай қыздар ұнайды маған өзі. Сындырамын бәрін. На районе джай, пацаны подруги. На районе джай, обычно не бывает скуки, джай. Солай деп, алда не алдың? Таныстың ба ана қызбен? Таныстың ба демей ақ қойшы, бірақ танысам ғой, білесің ғой. Сен всегда сөйтіп айтасың, таныспайсың ғой одан кейін. Танымасаң қаласың ғой. Двордағы Танысгүл деген, Танысгүл деп қойған, Танысбек деген мен, брат. Е, бағана қыздар. Қайсы қыз? Анау. Е, бар, таныс, баршы, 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 таныс. Кіммен? Анау қызбен. Давай, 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 давай. Давай. Девушка, бір минут бола ма сізде? А сізбен танысуға бола ма? Жоқ. Қызбен таныстың ба? Танысқанда екі баласы бар екен. Енді? Екі баласы бар, сонда да күйеуі бар болса, нөмірімді алып қоймаса бола ма? Кәдімгі танысты ма? Қашып кеттім. Е, дейсің ба? Остальные бабы просто бревна. Досым, бұл өмірде ешкімнен қорықпа. Ешкімнен? Вообще қорықпашы. Любой біреу тұра ма? Вообще қорықпа. Вообще қорықпа, ешкім. Вообще бір адамнан бар ғой. Қорықпашы. Бұл өмірде бар ғой. Смело жүрші. Вообще. Досым, вообще бір адамнан қорықпай бар ғой. Өзің, өзің. Сен кімсің бір адам вообще? Вообще болады менің есімім. Вообще? Проблема керек па саған? Вообще саған вообще. Не айтайын дедің маған? Саған айтайын дегенімше, осы жақыннан бері біраз... Қазір бір минут. Осы біраз болды саған айта алмай... Тұр, бір минут. Не сенше... Жауап берші, пожалуйста. Ағын ғой, қазір жауап беремін, қазір, қазір. Привет, Жан, қайдасың? Мен сені күтіп отырмын, тез келші. Қалай бұл? Жынды ма анау? Ақыл ма анау? Ена, класстасым Самал ғой, жаңа жолдан көріп қалғанмын мен. Е, че там, Гулиге сөз салдың ба? Айырылып қалма, е, е. Е, Әлішер, бля деші. А? Бля деші. Бля. Ой, боқтамасай. Аха. Әлішер, спортивка деші. Спортивка. Куропатка деші. Нурик, Ахон алды машина деші. Ахон алды машина. Блин, көтің аши ма? Сен очки деші. Очки. У него качки. Сен минус қойып кеткен ба? Не болды? Ахон машина алды деші. Ахон машина алды. Қаншаға? Продукты. Айдос, шаштараз қайда деші? Шаштараз қайда? Сен не аласың? Ахон, блин, көтің аши ма? Сен қолтығың сасы ма? Нұрдәулет, менде вечеринка бар еді, иә. Вечеринка? Иә, соған телефон береді, бір телефоныңды. Менің ба? Иә. Қуасың ба сені? Көшеге айтма ертең көрсе. Нұрдәулеттің киімі, Ахон Нұрдәулеттің киімге алыпты, ұят емес па? И сол гигиена деген бар. Адамдар көрсе ұят болады, қуасың ба? Иә. Иә, брат, онда. Мынау менікі. Мынау менікі. Трусиң де менікі ғой. Трусиң? Трусиді кім көреді? Ешкім көрмейді, қуатын шеш қайтты деген. Білмеймін, беш брат, трусиіңді беш маған қайтты. Трусиң беш деймін. Мен айтайын ба, айтайын ба? Қандай бар? Жердегі стяжканың құрты, толық басып. Мынандай. Шөпте отырған кезде домың қанша этаж деген. Ақ ботам, ал енді қоша. Шашың өсіп кетсе, базарда пияздың басын жан болады. Кешіріңдер, айтпаймын болды. Айтпаймын болды. Айтпаймын. Туысқандарыңмен араласпай қойсаң, Әлішердің көті болгарка. Егер де дейді, аспаннан бір жұлдыз түссе, шайға нан әкпеш деген бар. Ендігіде мені нанға жұмсасаң, ручкалашық деген бар. Алаяқсың, алаяқ. Тоқта, тоқта. Артыңнан жүргеніме 3 күн болды айналайын. Қолың жуш туалеттен кейін айналайын. Жұма, жұма. Не үшін? Тағы туалетке шыққым келіп тұр. На районе жай пацаны подруги. Той енді білмей қалдым ғой, кешіріңізші. Қалай кешіріңізші? Қашан кешіремін саған? Айттым, балдардың көзінше маған айқайлама деп. Сен түсінбеймін осы. Жұрттардың қыздарын қарашы, нормальный әп-әдемі жүреді. Әйтеуір маған нормальный қыз бұйырмады. Қарашы мына. Қазір қыздардың бәрі бірдей. Жүрші кеттік. Братан, қалайсың? Болмай жатыр, короче, айтпасам. Нені айтсың я? Короче, күн бермей жатыр, брат. Күн? Иә. Түнде жүрсің ба? Түнде емес, күн бермей жатыр деймін. Вообще тиісіп қоймай жатыр, короче. Ой, жүрсей, братишка, смело ғой. Мына жерде, брат, мына жерде, мына жерде қазір. Болды. Болса да, братишка, жүр. Бір нәрсе шешіп бере. Айналайын, қарағым. Ей, ей, сен, ей. Ей, дым жоқ қой. Ей, бол, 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 бол. Кешір, мынау кінәлі болып қалды, кешір, кешір. Ей, құтығым бар, ей. Ей, ей, құтығым бар, не? Тиме, тиме, менімен ғана вальс биле. Сымбат байға тидің ба, деші? Сымбат байға тидің ба? Наконец-то. Бір прикол айтшы, деші. Бір прикол айтшы. Не деші? Не деші? Не? Дружок пен дружка деші. Дружок пен дружка. Қасық пен кружка. Қасық пен кружка деші. Қасық пен кружка, мы с тобой подружка. Бәке. Шаршадым мен жұмыстан. Болмайды, ақша жетпейді. Банк тонаймыз бүгін. Банк? Ой, банк тони алмайсың. Неменеге? Үйде варенье жоқ тастады. Адасып мен жолымнан жаңылып, қағылып сан соғылып жүрген едім мен. Білмеп едім мен. Қайда барарым, кімнен не сорарым, тұрақсыздық боп тұрағым жүрген едім мен. Сүрмеп едім мен. Сол сәтте өзің жолығып, келді жылылық, келді махаббат, келді сұлулық. Жаным, қалайсың? Не болды? Сол сәтте өзің жолығып, келді жылылық. Передай привет. Прикинь, там, кто там хотел, что там, как там, У меня все нормально, у меня